Қызылорда облысы Арал ауданында түйелердің табан түсіп жатыр. Облыстық ветеринария басқармасының мәліметі бойынша бұл некробактериоз жұқпалы ауруының салдары болуы мүмкін. Әзірге мамандар осындай болжамды диагноз қойып отыр. Нақты себебі қосымша сараптамадан кейін белгілі болады. Бүгінде індетке шалдыққан ойсылғара тұқымына екпе жасалып, ем шаралар жүруде. Аса қауіпті індет түрі болмағандықтан шаруаларға өтемақы төленбейді. Әзірге мамандар 13 бас түйенің табаны түскенін айтып отыр. Бұл жұқпалы ауру соңғы рет 90-шы жылдары тіркелген екен. Өте арық малдар, және қыста өте жаңа арық шыққан малдар, азығы жем өте нашар болған малдардан анықталып отыр. Бұл табаннан табанға түйе малынан жұғат жатқан кезде, немесе басқа да жағдай болған. Бұлай адамға бұл жұқпайды. Бұдан мал өлмейді, жазылып кету болжамы бар.